Сәлеметсіңдер ме студенттер? Бүгінгі біздің тақырыбымыз диэлектриктердің физика-механикалық, химиялық және жылулық қасиеттері. Электр материалдарының қасиеттерін бағалау үшін электрлік сипаттамалардан басқа механикалық, физикалық, химиялық қасиеттерін білу қажет. Оқшаулағыш материалдар келесі механикалық қасиеттермен сипатталады. Ол беріктік шегі, қысу және иілу, сынғыштық, қаттылық, серпімділік. Енді осы қасиеттердің кейбіреуіне тоқтала кететін болсақ. Сынғыштық оқшауламаның ерекше қасиеттерін сипаттайды. Кейбір материалдар статикалық жүктемелер кезінде берік болады, бірақ кенеттен динамикалық күштер әсерінен оңай бұзылады. Осы қасиетті сынғыштық деп атайды. Мысалы, оқшаулағыш материалдардың күйдірілген лак пленкалары осы қасиетімен ерекшеленеді. Материалдың сынғыштығы соққы иілу сынағымен анықталады. Соққы күші келесі формула бойынша есептеледі. Мұндағы А үлгіні бұзуға кететін энергия болса, S үлгінің көлденең қимасының ауданы болып табылады. Оқшаулағыш материалдардың механикалық беріктігі олардың көлденең қимасының ауданына, сондай-ақ қоршаған ортаның температурасына байланысты. Механикалық беріктікке әсіресе температуралық жағдайлар әсер етеді. Сондықтан оқшаулағыш материалдарды термопластикалық және термореактивті материалдар деп екіге бөлуге болады. Термопластикалық материалдар дегеніміз белгілі бір температураға дейін қыздырғанда сұйылтылады және одан әртүрлі пішімдегі оқшаулағыш денелерді жасауға болады. Және келесі температураны арттырған кезде ол қайтадан сұйық күйге айналып, пішімін тағы да өзгертуге болады. Ал термореактивті материалдарды бір рет қана температураны көтерген кезде балқып, содан белгілі бір үлгідегі оқшаулағыштар жасалады. Ол суытылғаннан кейін екінші рет температураны арттырған кезде ол өзінің пішімін сақтап қалады, яғни балқымайды. Мұндай материалдарға гетинакс, текстолит жатқызылады. Ал термопластикалық материалдарға біз кәдімгі пластмассаны жатқыза аламыз. Оқшаулағыш материалдар физикалық, химиялық қасиеттерге ие. Олардың ішіндегі негізгілері қышқыл саны, тұтқырлық, кинематикалық тұтқырлық, су сіңіру, химиялық төзімділік, тропикалық төзімділік, радиацияға төзімділік. Енді осыларға қысқаша тоқталып кететін болсақ. Қышқыл саны дегеніміз бұл диэлектрлік сұйықтықтың 1 грамм құрамындағы бос қышқылдарды бейтараптандыру үшін қажет болатын миллиграмм күйдіргіш калийдің саны. Қышқыл саны оқшаулағыш сұйықтықтар үшін, сондай-ақ лактар, эмальдар және қосылыстар үшін анықталады. Қышқыл саны неғұрлым көп болса, сұйық диэлектриктегі бос қышқылдар саны соғұрлым көп болады. Бұл оның өткізгіштігін білдіреді. Өйткені қышқылдар электр кернеуінің әсерінен иондарға оңай ыдырайды. Сонымен қатар қышқылдар диэлектрлік сұйықтықтың байланысқа түсетін қағаз және басқалар сияқты оқшаулағыш материалдарды бұзуы мүмкін. ГОСТ бойынша рұқсат етілген белгілі бір қышқыл санының шектеулері болады. Мысалы, 1 грамм трансформатор майы үшін 0,5 миллиграмм қышқыл саны талап етіледі. Тұтқырлық сұйықтық бөлшектерінің салыстырмалы қозғалысының ішкі үйкеліс коэффициенті. Тұтқырлық сұйық диэлектриктердің өткізгіштігін анықтайды. Тұтқырлығы неғұрлым төмен болса, лактар мен қосылыстар бөлшектері орамдардың талшықты оқшауламасына тереңірек енеді және керісінше, тұтқырлық неғұрлым жоғары болса, сіңіру қасиеті соғұрлым төмен болады. Техникада кинематикалық және динамикалық тұтқырлық қолданылады. Кинематикалық тұтқырлықты Стокс бірлігімен өлшейді. Кинематикалық тұтқырлықты анықтау үшін әйнектен жасалған капиллярлық вискозиметрлер қолданылады.
Су сіңіру қасиеті. Су сіңіру қасиеті диэлектриктің судың әсеріне қарсы тұру қабілетін бағалауға мүмкіндік береді. Бұл материалдың қуыстарына еніп, оның электрлік сипаттамаларының төмендеуіне әкеледі. Оны бағалау үшін диэлектриктің үлгілерін 24 сағат ішінде кептіреді, содан кейін оны өлшейді, содан кейін олар 24 сағат бойы суға қайта батырылады, содан кейін қайтадан өлшенеді. Судың сіңірілуі келесі формула бойынша анықтауға болады. Мұндағы G дегеніміз диэлектриктің суға батырылғаннан кейінгі салмағы, GT дегеніміз кептірілген диэлектриктің массасы. Су сіңіру оқшаулағыш материал ылғалды атмосферада жұмыс істеген кезде диэлектриктің оған су буының әсер етуін төзімділік дәрежесін анықтауға мүмкіндік береді. Химиялық төзімділік. Диэлектриктің еріткіштерге, тотықтырғыштарға және басқа да жойғыш реагенттерге, мысалы қышқылдар, сілтілер, ерітінділер әсер еткен кездегі кедергі дәрежесін бағалауға мүмкіндік береді. Диэлектриктің кедергісін анықтау үшін оның реакцияларының ұзақ уақыт бойы әсер еткен механикалық және электрлік сипаттамаларының өзгеруі егжей-тегжейлі зерттеледі. Беріктіктің күрт төмендеуі диэлектриктің осы еріткішке төзімділігінің төмендігін көрсетеді. Тропикалық төзімділік. Тропикалық климатта қолданылатын электрооқшаулағыш материалдар үшін анықталады. Олар ылғалға төзімділікке, ыстыққа төзімділікке, зеңге төзімділікке және күн радиациясына төзімділікке тексеріледі. Радиациялық төзімділік диэлектриктердің ядролық қондырғылардан және басқа көздерден келетін радиоактивті заттардан шыққан қатты сәулелену әсеріне төзімділік дәрежесін бағалауға мүмкіндік беретін сипаттама. Көптеген қатты заттар радиацияға ұшырағанда жұмсарады. Радиацияға төзімді материалдар өте аз. Оларға біз фарфор, слюда, кварц әйнегі тәрізді диэлектриктерді жатқыза аламыз. Диэлектриктердің жылу қасиеттеріне мыналар жатады: ыстыққа төзімділік, аязға төзімділік, жылу өткізгіштік, жылу сыйымдылығы, температураның кеңеюі, жылудың қартаюы. Ыстыққа төзімділік оқшаулағыш материалдардың жоғары температураға ұзақ уақыт немесе оған зиян тигізбестен ұзақ уақыт төзімділігі. Диэлектриктердің электрлік және механикалық қасиеттерін төмендемеуі тиіс. Аязға төзімділік көптеген жағдайларда, мысалы электр беру және байланыс желілері, әуе радио және электр жабдықтары, сыртқы қосалқы станциялар үшін материалдың суыққа төзімділігі маңызды. Яғни пайдалану сенімділігіне зиян келтірместен төмен температураға, ол -70 градус Цельсияға дейінгі төтеп беру мүмкіндігі. Төмен температурада электрлік қасиеттері жақсарады, кедергісі жоғарылайды, алайда төмен температурада икемді және серпімді материалдар сынғыш және қатаң болады. Көбінесе диэлектриктердің төмен температурада кедергісін тексеру дірілге ұшыраған кезде жүзеге асырылады. Жылу өткізгіштік. Жылу өткізгіштіктің практикалық маңызы оқшауламамен қапталған өткізгіштердегі және электр машиналарының, құрылғылардың, кабельдердің магниттік тізбектеріндегі жылу шығыны қоршаған ортаға оқшаулама қабат арқылы өтуі керек екендігімен түсіндіріледі. Өткізгіштер мен магниттік тізбектердің қызуы электр оқшауламасының жылу өткізгіштігіне байланысты. Жоғары вольтты құрылғылардағы салыстырмалы түрде қалың оқшауламаның жылу өткізгіштігінің маңызы өте зор. Жылу өткізгіштік жылу бұзылу кезінде диэлектрлік беріктікке және материалдың жылу соққысына төзімділігіне әсер етеді. Жылу өткізгіштік дегеніміз жылудың қыздырылған бөліктерден салқын бөліктерге беру, температураны теңестіруге әкелу. Диэлектрлік шығындар есебінен қыздырылған өткізгіштерден, магниттік тізбектерден және электр оқшауламасының бөлінетін жылу қоршаған ортаға әртүрлі материалдар арқылы өтеді. Термиялық кеңею.
Диэлектриктер басқа материалдар сияқты қыздырғанда сызықтық өлшемдерін өзгертеді. Бұл қасиет сызықтық кеңею коэффициентімен бағаланады. Ол сан жағынан температура 1 градус Цельсияға өзгерген кезде сызықтық өлшемнің салыстырмалы өсуіне тең болады. Жылулық ескіру. Жұмыс температурасында, яғни 60 градустан 130 градус Цельсияға дейін диэлектрик материалдар химиялық реакциялар пайда болады немесе күрт күшейеді. Бұл материалдардың құрылымы мен қасиеттерінің біртіндеп өзгеруіне әкеледі немесе тұтасымен барлық оқшаулау қасиеттерінің нашарлауына әкеледі. Бұл процесті жылулық ескіру деп атайды. Қатты диэлектриктер үшін жылулық ескіру кезіндегі механикалық беріктіктің біртіндеп төмендеуі, уақыт өте келе бұл механикалық кернеу әсерінен оқшауламаның бұзылуына, содан кейін тесілуіне әкеледі. Сұйық диэлектриктерде термиялық ескіру нәтижесінде газ тәрізді сұйық және қатты реакция өнімдері пайда болады. Бұл өнімдер жинақталған кезде оқшауламада ластану пайда болады, соның салдарынан өткізгіштік және диэлектриктегі шығындар жоғарылайды, ал диэлектрлік беріктік төмендейді. Құрамында сұйық және қатты материалдары бар ішкі оқшаулама үшін жылулық тозудың элементтерінің механикалық беріктігінің төмендеуіне және бүкіл оқшауламаның электрлік сипаттамаларының нашарлауына әкеліп соғады.